функциясының графигімен және оның туындысының графигімен шектелген фигураның ауданын мәні жатқан аралықтар тоже өте керемет есеп, өте сирек есеп. Бұндай есептер көп кемейді. График сызып қажет емес. Так, не істейміз? Туындысын тауып алайық. 2х минус 2. То есть бізде мынандай есеп болып отыр да, сонда 2 y берілген. Осы екеу арқылы шектелген фигураның ауданын қалай табатын едік? Екеуін теңестіреміз. 2х минус 2-ні теңестіремін x квадрат минус 2x плюс 1-ге. Шектерін тауып алу керек болып тұр. Так, мына жақ 0, мына жақта x квадрат минус 4x плюс 3 болады. Шектері, понятно, 3-тен 1. Так, енді интегралға салып кете береміз. Сразу 3-пен 1. Кімнен кімді азайтамыз? Маңызды емес, бірақ мен уже бұл жерде түсініп тұрмын. Түзуден азайту керек. Өйткені анау парабола, көрдіңіздер ме? Жоғары жатқан парабола ғой. Ана түзу примерно былай жатыр. Сондықтан мен түзуден азайтамын бұл жерде сразу оң сан шығу үшін. Бірақ маңызды емес. Теріс сан шықса да, оң сан шықса да, сол бір сан шығады. Не істейміз? Түзуден, түзу 2x минус 2-ден азайтамын. Кімді? Мынаны. Так, минус x квадрат плюс 2x минус 1 деп ала саламын. Так. Сонымен, 3 пен 1 минус x квадрат плюс 4x минус 3 интеграл dx. Алғашқы функция минус x куб бөлу 3 плюс 2x квадрат минус 3x шектері 3 пен 1. Жоқ, ол сыбыстар қате сыбыс, дұрыс емес. Калькулятор рұқсат бермейді. Кет, 3-ті қоямыз. Минус 27 бөлу 3 плюс 9 көбейту 2, 18 минус 9. Так, мына жерде не шығып жатыр? 0 шығып жатыр ма? Ал минус 9, иә, 0 шығып жатыр. Окей, дальше минус. Енді 1-ді қоямыз. Минус 3-тен 1 плюс 2 минус 3. Так, мынау 0 болды. Мына жақта не қалады? Енді минус тасып жібере салайық сразу. 3-тен 1 минус 2 плюс 3. 1 болады, 1 бүтін 3-тен 1 шығады екен. Ауданы, есептің жауабы шықты. 1 бүтін 3-тен 1 қай аралықтарда жатыр? Мінекей. Мінекей. Болды. Мінекей. Мына жерде бар екен. Примерно 1.06 ғой, иә? 1.06 осы аралықтарда жатыр екен.